қош ханымдар мен мырзалар. Кешірсін жүргізушісі. Нұрлан қоянбай. Түнгі студияда. Бес жарық достар, ұлттық арна эфирінде түнгі студия жобасы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Біз ұйықтамаймыз ғой, а? Біз ұйықтамаймыз! Я, көршілер, оянып кетпесін деп, теледидардың дауысын басып қойған көрермендер, дауысын шығара беріңіздер, олар да көріп жатар. Барлығымыз дайынбыз, Данияр Бекжанов, қош келдіңіз! Абат Бэнд, менің әртістері! Тамаша шоуымызды не істейміз? Кеттік алға! Бастық, Данияр, көңіл күй қалай? Нұреке, керемет көңіл күйім. Өте тап тамаша. Мен көңіл күйім, Нұреке. Тап тамаша, ал дап, Данияр. Нұреке, мен сізге бүгін бір сұрақ қойсам ба деп отырмын. Бір сұрақ қана? Бірақ сұрақ. Болды, есерімізге салды, бірақ сұрақ қояды бүгін маған. Бірақ сұрақ қоям, Нұреке. Бәрі қонақтарға қоясын. Талантты әнші болу, жұлдыз болу үшін не істеу керек, Нұреке? Талантты болу керек бірінші, одан кейін тиін керек. Тиін болғанда енді кішкентай бір тиін емес. Тиындар. Тиындар, тиындар. Тиындар жиынтығы. Және ол тиындарды дұрыс жарата білу керек. Сосын және де менен неғып сұрап жүрсің, мен әнші емеспін ғой. Мен білмеймін ол әлемді танымаймын. Шынымен де қалай ол танымал әнші болу керек. Білмеймін, Инстаграм болу керек. Күніне 17 сурет салуың керексің. Жақсылармен бір Алматы, Атырау деген шақырмаса да ұшып тұруың керексің ғой деп. Тек аэропорттың алдында сурет салу керек, иә? Аэропорт. Жоқ, бірден аэропорттан баста ма, әуежайдан? Бірінші сен автовокзалдан баста, мына автовокзалдан осында бір алға баратырмын деп концертпен. Игі шопырмен деп салмасың ба? Игі шопырлармен деп. Игі шопырлармен. Жолымыз болсын деген сияқты. Нұреке, негізі сұрағың келген ол емес енді. Клипті мысалы, нағыз жұлдызды клип жасау үшін не істеу керек деп ойлаймын. Жалпы әнші болғаннан кейін мен жақында өлең шығардым да мен. Жақсы өлең. Көзден аққан су деген өлең шығарамын жақында. Көзден аққан су. Ол көзден аққан жас деп айта алмаймын ол. Негізі енді жас деп айтсам барлығы күтіп тұрады да енді. Көзден аққан жас бола салады да ол. Сондықтан да көзден аққан су болып ерекше болсын деген ғой, Нұреке. Онда ерекше болса онда ары қарай креатив қоспайсың ба? Су, көзден аққан газдалған су немесе. Енді жаңбырлы күн түсіреміз ба деп ойлап отырдық та. Жаңбырлы күні қыздың көзінен су шықпайды ғой, сондықтан да жаңбыр болсын деп кішкене. Осындай сұрақтар қонақтар қоймай, иә? Ұят болады. Бір екі рет сұрап көр енді, клип қалай түсіру керек екен деп. Шетел жайында, иә? Шетел жайында. Маған басқа сұрақ қоймайсың. Келістік қой, иә? Иә, келістік. Құрметті көрермендер, қарсы алыңыздар. Түнгі студия бағдарламасының қонақтары тамаша әнші, композитор, продюсер Севи Махмуди және жас талантты әнші, композитор Айдарбек Рысбек. Қошеметтеріңіз. Тамаша, кеш жарық, қош келдіңіздер. Көңіл күй қалай, қалай жеттіңіздер? Барлық керемет, көңіл күй керемет. Бәрі керемет, иә? Бәрі керемет. Бізге де керемет. Өздеріңіз Гуадан келдіңіздер ма, Таиландтан келдіңіздер ма? Біз енді Инстаграм арқылы... Біз енді Инстаграм арқылы біліп жатырмыз, сіздер жақында ғана, иә? Гуаға барып, керемет бейнеклип түсіріп келдіңіздер. Біз ол бейнеклип әлі көрсете алмаймыз ғой, онда ауызша жеткізейік. Иә. Жалпы біз Даниярда сұрақтар көп. Өте көп менде сұрақтар. Иә, өзі бір соңғы кезде сазгер болып ән шығарып жүр, бір клип түсіргісі келіп жүр. Сондықтан да Данияр, бірінші сұрағым,
Ең бірінші мықты клип жасау үшін қаяқтан бастаған дұрыс? Қай жақтан, қай шетелден бастаған дұрыс деп ойлайсыз? Себебі продюсер ретінде айтшы бір. Ең алдымен менде дауысым да жақсы, сізге айтып қоятам, продюсер ретінде. Әнші ретінде енді шығып жатсаң, алдымен өз еліңнен бастауың керек қой. Ары қарай басқа енді елдерді көре берсе болады. Көрген. Заңдылық болма, Қазақстанда неше клип түсіру керек, содан кейін шетелге шығу. Жоқ, ондай заң. Сейғаным күлсе де. Сіздер неше клиптен кейін шетелге шықтыңыздар? Мен негізі екінші бейнебаянда шыққам шетелге. Сол себептен енді жас болғандықтан енді шығып келе жатқаннан кейін қызық болды. Сосын сол Мысыр еліне барып екінші бейнебаян түсіргем. Басқаларды білмедім енді. Сол кездер ең бірінші шетелде түсірген бейнебаяндардың бірі менікі болды деп айтса болады. Бірақ оны ешкім көрген жоқ почти. Өткен бұрында шыққан кішкентай кезімде. Сол Мысырда қалып қойды дейсің. Қалып кетті сол. Өзімде де жоқ, архивте де жоқ. Мысырда түсіріп, ау, бұл видеоклип Мысырда қалсын. Жалпы енді басты жаңалық сіздерде бұл дуэт, иә? Осы дуэт туралы тарихын айтып кетейік, қалай басталды? Нұреке, бірақ мен бір өтініш айтып кетейін сізге. Қандай өтініш? Бүгін енді бағдарлама әлі басталған жоқ қой. Yeah. Сондықтан басталмас бұрын бағдарлама қызық болу үшін. Әлі басталған жоқ. Әлі басталған жоқ бағдарлама. Сондықтан да бір-біріміздің атымызды айтпаймыз, Нұреке. Аттарымызды ауыстырайық. Ал егер кім атымызды айтып қоямыз бір-біріміздің шын. Оған арнайы жаза бар бізде. Лимон жейміз, иә? Лимон жейміз. Таусқанша жейміз лимон. Иә, біз лимон алып қойғанбыз ғой жаңа жылға, соны таусылмай жүрміз. Әр ойынға кіргізе береміз. Сонымен аттарымызды өзгертейік, Нұреке. Жарайды, мен қалай өзгертеміз? Сіздің атыңыз кім болуы мүмкін? Білмеймін, мен Асқар болайын. Асқар? Асқар. Не үшін Асқар? Білмеймін, қалай, қандай бір... Қоям берді. Қоян берді Қоянбаев. Қоян берді Қоян ұлы Қоянбаев. Ой, күшті болады екен. Жарайды, Қоян берді, мен Қоян берді болдым. Данияр, сен? Севи ханымнан. Севи ханым. Севи ханым, сіздің атыңызды қандай қылып өзгертсек қалайсыз? Менің атым ба? Иә. Кім болуы мүмкін? Аяулым. Мейлі деп қойыңыз дейді. Мейлі. Қайрат Нұртастың өлеңі оқып кетеді, мейлі. Жайнагүл. Жайнагүл? Севи енді үш баланың анасы, сондықтан да бір мама деп болсын да, мама. Мама. Мама деп қояйық. Иә, Севи мама деп айтамыз бұл балаларға. Мама, қош келдіңіз. Мама, Севиге қош келдіңіз. Енді Даниярды қалай өзгертеміз? Мен қалай өзгерткенім? Очкарик деп Севи. Данияр деп қалдырайық, өйткені бағдарламаға енді келіп отыр, халық танысын Данияр деп, иә, бір айдай Данияр болып қалсын. Данияр болып қала берді. Танымал болатын болды Данияр. Иә, тамаша. Сол енді Нұреке, енді бізде Айдарбек қалды. Айдарбек қалай өзгертеміз? Айдарбек. А? Понти, Понти. Понти. Понти дейді. Понти, жаңа Қоян бердің авторы ғой Понти. Маған неғып сондай атау ойлап тамадың ба? Есім? Маған да Қоянти деп болады ғой. Жоқ, Қоян берді деп. Понти деп қояды, Понти. Иә? Жоқ, Айдарбек бірінші рет келіп отыр бағдарламаға. Айдарбек деп есімін қалдырайық та, иә? Иә. Бізде қонақта Айдарбек және мама. Қош келдіңіздер. Енді Данияр. Мама, иә? Мама. Құрметті мама сізге. Бірінші сұрақ, мама, сізді ең бірінші клиптеріңіз жалпы жаңа Гуада түсірді, иә? Соңғы клипіңіз Гуада түсірді. Жалпы қандай қызықтар болды сол жақта Гуада? Неге Гуа? Мысалы, білеміз, Севи, Таиландта үйлеріңіз бар, неге Таиландта түсірмедіңіз деген сияқты. Енді Таиландта да бейнебаян түсіргенбіз 2006 жылы. Расул Сопиев бар, тағы да Алишер Каримов бірлесіп бірі. Любовь навсегда деген бейнебаянымыз бар. Сол себептен ол жақта уже қызықсыз. Өзіміздің екінші бір үйіміз сияқты болып кетті. Сол себептен басқа елді көрейік деген оймен Гуаға бардық. Өйткені Женіс хан досымыз, атақты режиссер, сол себептен өзі шақырды Гуаға. Бірақ Гуа ұнаған жоқ деген. Клиптің режиссер Женіс хан Момышев, иә? Иә. Өзі кино сияқты клип түсіре ала ма екен? Клиптеріңіз бір сағат па? Қандай жоқ, кино сияқты емес мүлдем. Өте жеңіл, сондай кәдімгі теңіздің бойында, ондай артық сюжет жоқ. Шынайы өмірден алған. Екі бейнебаян түсірдім мен өзім. Біреуі дуэт Айдарбекпен, біреуі жеке өзімнің сен үшін деген жолдасыма арналған ән. Ол бейнебаянға жолдасым түсті.
екінші бейнебаян мен Айдарбекпен. Айдарбекпен бірге дуэт түсірдіңіздер, иә? Тамаша. Жаңа естіп қалдым, Гуа ұнамай қалды, иә? Иә, мүлдем ұнаған жоқ. Неге ұнамады Гуа? Енді бармайтындай болдық. Жалпы үнді елін басқа халық. Жақсы айтсаң, енді бармайтын болдық. Жоқ, халық білу керек қой. Біз бармай барып қалдық. Гуаға бармаңыздар, ойын сөйтесің. Айдарбек сөйлесін. Айдарбек сөйлесін. Негізі Сиви ханымның айту бойынша Айдарбек жалпы позитивті адам екен. Иә. Мама. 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 Сұрақ. Рамазан, лимон дайындап қойыңдар. Лимон, мен ілініп қалдым, мен үрке. Айта бер енді сұрақ жаңа. Сұрақ жалпы. Екі лимон жей ма? Екі лимон, екі лимон. Аспасын. Әдемі лимон екен. Жалпы Сиви ханымның айту бойынша. Екінші лимон. Мен дайындалған дедім, не болды маған? Сен бәрін жеп қоясыз, сосын бағдарламаның соңына дейін айта бересің Сиви ханым деп. Маманың айту бойынша. Маманың, аха. Айдарбек, жалпы өмірде позитивті адам екен. Позитивті. Әзілден хабары, сондықтан бүгін бағдарламада қысылмай әзіл айтуға болады деп айтып қалдым. Бұл басқа ойым жоқ ешқандай. Енді сөйлесем тағы лимон жеп қоятын сияқтымын деген. Менің атың кім? Қоямын берді. Қоямын берсе. Айдарбек. Гуа жайлы. Гуа жайлы. Сиви ханым. Сиви ханым айтты. Мені сөйлетпей айта беріңдерші. Айта берсінші. Гуа жайлы не айтайын? Ұнады ма саған? Айта берсінші. Енді Гуа өте керемет мемлекет. Лимон жүрсі ба? Ұнайтын жері бар, енді ұнамайтын жерлеріне келетін болсақ, өте лас қала. Лас болды енді, лас еді. Әдемі лас қала дейді. Әдемі лас қала. Андай пакеттер әдемі жата ма? Тастар әдемі жата, өзіне жараса, де? Жоқ, шынымен де мен естігем, Индияға барғандар сөйтіп айтады, ғасырлап жинаған жаңағы дейді ма? Ғасырлап жинаған лас қала. Айта беріңіз. Сонысы мен ерекшелігі бар деп айта аламын. Сонда Гуаға барып, сол болды, лас. Сонымен ерекше қала. Енді біз шыны керек жаңа мамамыз айтуы бойынша. Менде лимон жеп кетіп қалды. Мамамыздың айтуы бойынша негізі жалпы не айтайын дедім? Айдарбек, бір келе жатыр, айтып қоятын сияқты. Енді мамаңыз енді. Мамамыз клей береді екен. Бейнеклипті Гуада түсірдіңіздер, енді айтып жатырмыз. Енді Индия деген енді әртүрлі енді мемлекет қой, жақсы қалалары бар, жақсы қалалары бар. Гуа енді бір лас дедіңіздер, иә? Жалпы енді бір сіздер оны бағалауға барған жоқсыздар, бірақ клип қалай болды? Көңілдеріңізден шықты ма? Клип басында қызықтар. Клипті жалпы негізі керемет үмітпен барғанбыз. Әдемі, сондай бір өзгеше. Енді Қазақстаннан шығып, елімізден шығып барғаннан кейін басқа мүлдем басқа елге бір керемет әдемі көрікті жерлерді күтесің ғой. Бірақ өкінішке орай өзіміз, өзіміздің елімізге, жерімізге қадіріне жетіп, күндіз-түні Қазақстанымыз Алматы, Астана қаласына жетпейтін деп келдік. Стилистеріміз де бүткіл команда. Себебі көркемді, тап-таза әдемі жерлер өте аз. Тек қана теңіздің бойында пілде көрген жоқпыз, түйеде түстік сол. Иә, маймыл көрмедік, маймылдың орнына иттер көрдік, мышықтан жүрген. Білмеймін. Мүлдем ұнаған жоқ маған. Жалпы біз қателеспесем, ғаламторда бір видео бар, түйемен байланысты бір оқиға болыпты деп қойды. Мәке, мама. Шамал жей салайын, істер ма? Мама. Мамамыз құлап қапты түйеден. Мен екіліпті. Ол видео бар ғой бізде? Бар бізде. Ешқайсы деген жоқ. Я Айдарбек, я басқасы. Тек қана жолдасым қадіріне тағы да бір рет жеттім, Аллаға шүкір. Жолдасым жүгіріп келді. Түйе қалай аман ба? Түйе қалай. Түйе қалай. Әйтеуір Аллаға шүкір өзім аман қалдым. Барғаннан ұнамады деп жүрген едім Гуа қаласында. Ақырында түйеден құладық қой, өздері құлатты ғой, сезіп қойды ма жамандағанды.
Ол түйеде дұрыс отырмағанда ма, жоқ түйе бір... Жоқ, жалпы ана сеуқада үркіп кетті. Өзін ана хозяин тұрған бір шетте, егесі. Сол егесі бір кісімен ұрсып кетті. Өздерінің дауысы андай, жуан андай болады, қатты шығатты дауыстар. Ата-та-та-та деп ұрсып кеткен, ана түйе қорқып кетті. Еші ар жақтан от жанып атқан ғой. Ата-та-та деген осы жерде деген ғой. Түсінің бағдарлама дайындалған ғой бағана ата-та-та. Сонымен үркіп қорқып кетті, мен сап үлгірмедім қатты. Әйтеуір бір қарасам жерде жатырмын. Көйлегім ұзын, шалып. Мен үйінде десе бірден пілдер елестетемін. Соны айтамын, негізі мен пілде түскенді қалағанмын, бірақ мүлдем піл көрген жоқпыз. Жалпы түйенің сондай екенін білдің бе, неге сен мінбедің деп айтатқанмын. Мен бейнебаян болсам мініп түсетін едік қой. Сіздің бейнебаяныңыз емес иә? Бұл дуэттегі түскен бейнебаян. Дуэтте емес, біз мамамыздың жеке. Шамал айтып қалды иә? Бәрін жей ме, істеп қалдың ғой болды. Қалдырып қой мына жерге. Бәрін жеп кеттім. Есіңде болсын ау сенікі. Жалпы неше күн болдыңыздар Гоада? Қанша күн? Мен Гоада 7 күн болдым, Айдарбек 14 күн болды. Мен бір аптадан кейін бардым, себебі бала шаға болғаннан кейін кішкене кеште барамын, арқамнан өзім бейнебаян түсірілуіне байланысты деп қатысты. А бұл маған дейін тағы да бір бейнебаян түсірді өзін жеке. Өзің айтып өтсеші мен сен. Айдарбек, өзің айтшы. Өндемей қалды, Айдарбек. Мирас Қадырматтың өлеңіне жазылған «Алыстама» деген авторлығаныңызға бейнебаян түсірдік. Сол ең баратын кезде бірінші жеті біз болып түсіріп, бастадық сосын Сүйей ханымды. Күтіп алдық. Ас болсын. Мама мен. Ол аста отыра айта беру керек сияқты. Сүйей ханым, Сүйей ханымды. Үшеуін қосып беріңіз, Нұреке. Ас болсын. Үшірет айтып қойды. Ас болсын, Үшірет. Негізі лимон жақсы көреді, сол үшін әдейін айтып отыр ғой. Лимон пайдалы ғой? Жеу керек па, әлде ұстап отыр ғой? Біз бағана не істедік? Ішіңізде ұстап отырмыз. Или мына жерге салып қойыңыз. Жеп айта беруге болады, жеп отыр. Тез жейсіз ба? Бұл енді тек қана әзіл емес, бұл ұлттық лимон, сондықтан да ұлттық өнім, отандық өнім. Сосын жаңа Гоада жеті күн сүрдіңізге. Сүйей. Лимон бәрін тауысатын болдың ғой сен, лимон бәрін. Маман қасыңда отыр, неге сасып отырсыңыз ғой? Айдарбек лимон жей берсін, онда мамамыз айтсын. Айдарбек етсін, жеп болыпты ғой. Енді бізде мысалы саламатсыз ба дейміз ғой, оларда good morning. Қошын сөйтіп өздерің иә бүйтіп енді олар бүйткендер енді қарапайымдылықтары өздерінің бір нелері ғой. Жақсылықтары да былай. Басарбек қимылдата береді. Қолды қысқан сияқты ғой сонда иә басын. Соны көрген кезде кино есіме түсіп кетті, бүйтіп Чағылхан есіме түсіп кетті, бүйтіп соған күліп басында жақсы қарсы алды. Сыйлағаны ғой иә, былай басқа істегенде good morning деп иә. Біз сияқты қазақтар екі қолмен амандасса сыйлаған иә. Екі қолмен амандасса еді. Үндістер сөйтіп жатыр, басыңды қимылдатса еді. Қасын жақындағансың. Бізде керемет ойын бар, мама мен және Айдарбекпен. Қазір біз сіздерге қолдарыңызға тақтайша береміз. Сіздер келесі сұрақтарға дәл осы тақтайша арқылы жауап берулеріңіз керек. Ол тақтайша иә, жоқ деп аталады. Бірақ бір қызығы, ең бірінші сіздер жауапты таңдайсыздар. Ең бірінші тақтайшаны көтересіздер, сосын барып мен сұрақты қоямын. Хорошо. Бірінші сұрақ, сен мақтаншақсың ба? Мама мақтаншақ екен. Иә деді ғой, немен мақтану болады қазір бір мақтан. Немен мақтану? Дәл қазір ма? Иә, дәл қазір. Дәл қазір сол Құдай қаласа бейнебаянымыз иншалла хит болатынына сенімдімін. Өйткені арнайы дайындалып екеуміз ең бастысы жүрекпен жаздық. Бір бірімізге деген қарым қатынасымыз шынайы жүректен шыққаннан кейін ол дүние халықтың да жүрегіне жетеді деп білемін. А барша ғашықтар сол әннің әуенімен махаббаттарын сезімдерімен балқып жүреді деген сезімдемін. Ойдамын, сезімдемін деп. Мақтаншақ, иә? Мақтаншақ. Келесі таңдап алыңыздар. Иә, жоқ. Жоқ. Телефоныңызда жиі бірлік болмай ма?
Жебірлік деген еді. Айдар бек. Жебірлік болады. Бірақ енді я деп келгеннен кейін жебірлік болмайтын болды. Аняқ бірлік салмайсың телефонға. Болмайды ғой, бәріне сұрап берші, хабарласаң берші, хабарласаң деп салып жүру керек қой. Келесі сұрақ. Концерттен кейінгі әкеліп берген гүлдерді сол гүл сататын жерге жиі өткізесіздер ме? Бүгіннен бастап жүгіруді бастаймын деп жиі ұйықтап қаласыңдар ма? Жоқ. Дәл түсті маған, дәл түсті. Сонымен спортпен айналысасың ба? Спортпен жалпы, иә, айналысамыз. Қандай, шахмат? Жоқ. Спорттың түрі көп қой, бірақ жалпы негізі тренажермен дегендей. Жүгіріс. Жоқ, жүгіріс. Тренажермен деген сөз. Тамаша, келесі. Сонымен келесі, дайынсыздар ма? Иә. Таңдап алыңыздар. Иә. Таңдадыңыздар ма? Жиі боянасыз ба? Иә. Енді Айдарбек те бояды. Мама түсінікті, Айдарбек. Айдарбек те сонда енді. Семка болған кезде жалпы жиі боянамыз. Қай жерлеріңіз боясыз? Сұрақ. Енді сіз тек қолмен көрсетеді екенсіз ба? Бет. Бет әнді көз, мұрын, құлақ енді боянбаймын ба? Сонымен келесі таңдап алыңыз. Таңдадыңыз ба? Сен қинап жердің ғой, бет. Өз әніңізді сүйіп тыңдайсыз ба? Жоқ. Жоқ, тыңдамайсыз. Сонымен соңғы сұрақ, таңдап алыңыз. Не болсын? Ойландыңыз ғой, иә? Сонымен соңғы сұрақ, осы сұрақтардың барлығына күшті жауап берем деп ойлайсыздар ма? Иә. Тамаша, қошеметтеріңіз. Келесі Айдар келген қонақтармен ойнаймыз, сіздерді ортаға шақырамыз. Сонымен құрметті көрермендер, бізде керемет ойын болады қазір. Ол ойынға тек Севей ханым мен Севей ханым мен қазір лимон дайын тұрып, мама мен және Айдарбек мырза ғана ойнайды. Сонымен қазір сіздердің алдарыңызға 6 қорап берем. 6 қораптың 3-3-ден бөліп аласыздар. Осы қораптың ішінде неше түрлі бояулар бар. Ал кейбір қораптар бос. Ал егер бос түссе құтылып кетесіздер. Ал егер бос болмасаңыздар, бос болмасаңызшы, бір-бірлеріңіз беттеріңізге жағасыздар. Мәссаған. Дайынсыздар ма? Иә. Сонымен қайсысын аласыздар? Біз бөліп аламыз өзіміз. Қанша алуымыз керек? Тек қолымен көрсетсеңіздер болды, мен алып беремін. Мен мына үшеуін алайын. Осы үшеуін аласыз. Мен таңдайық та? Иә, Айдарбек осы үшеуін алады дейді, сонда иә, болмайды ғой. Жоқ, олай болмайды. Оны бір бірден таңдайық. Мамаң айтып отыр, мамаң айтқан мында. Осыны аласыз. Сосын осы. Сосын осы. Жан жақтан иә, Айдарбек қайсысын аласыз? Қайсысын үшін маған бұйырып тұрасыз. Қыздың жолы жіңішке дейді, Айдарбек сізден бастаймыз ба? Сонымен кімнен бастаймыз? Менен. Сізден бастаймыз, иә? Сіз Айдарбектің қай қорабын, я болмаса өзіңіздің қорабыңыздан таңдауыңызға болады, қайсы қораппен бетін бояйсыз? Мына қораппен. Ішін ашып қараңыз. Жоқ. Помада. Помада. Қошеметтеріңіз. Айдарбектің ол ернінен емес, бетінен кез келген жерден жағуға болады. Сонымен орныңызға отырып боя берсеңіз болады осыған. Ердің бояйыншы. Мамандық. Жақсы суреткер. Сонымен Айдарбек мырзаның боянбаймын деген сөзі өтірік екен деші. Мүмкіндігін пайдаланды. Енді ары қарай Айдарбек мырза, сіз қай қорапты таңдайсыз? Енді оң жақ. Оң жақтан бастайсыз, сонымен бірінші. Бірінші. Ашып берейін өзім. Бұл не екен? Пудра ма? Пудра ма? Жоқ. Тен. Екінші қорапқа келеміз. Сонымен мама, сіз қайсын таңдайсыз? Нашат. Осы шығар. Түк жоқ үшін. Түк жоқ екен. Айдарбек құтылып кетті, құрметті көрермендер. Енді Айдарбек кезекте. Айдарбек, сонымен қай қорап таңдайсыз? Ортаңғы. Ортаңғы. Оның ба, нені? Оң сияқты. Оң екен. Пудра сияқты пайдаланады? Пудра сияқты басқа. Ha!
Не, сонда не, жалпы қойға болмайды дейді ғой. Сізден бастаймыз? Да. Ой, ба. Жаған ба? Жаған, не бұл майонез бе? Майонез. Бұл айран. Сонымен Айдарбек мырзаның беті айранды күтіп тұр. Қарашышты маған. Жоқ, енді шашқа жағатын еді ғой айранды. Сонымен сіз енді... Бетіне жаға үрейін ұлтшы. Ал айналайын барға жүрінде бағынашсыз. Сонымен бізде соңғы қорап қалды. Айдарбек. Ештеңе жоқ болса екен. Мен ойымша ештеңе жоқ сияқты. Да? Ештеңе. Бітті. Бітті ма? Қош еметтеріңіз. Студия бағдарламасының қонақтары Сирей Махмуди, Айдарбек Рысбек. Сіздерге көп-көп рахмет. Уақытыңыз бөліп келгендеріңізге барлық салада сіздерге табыс тілейміз. Жалпы енді бағдарламаның соңында Данияр екеуміз бір ән сұрасақ сіздерден. Бола ма? Әрине болады. Тамаша, қабыл алыңыздар. Сирей Махмуди және Айдарбек Рысбек. Ал сіздермен қоштасамыз ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Кел кел биле тамаша көңіл күйіне.